Ұлтымыздың сыбаға сақтау деген салты бар. Сыйлағаныңа сақтағаныңды бер деп текке айтылмаса керек. Ерекше дәстүр. Қазық арта жал жая, майғұртын сармайдай сақтап, келген қонақтың да алдына қояды. Алыста жүрген ұлғызына сыбағасын беріп те жібереді. Ағайынды жақындастырады, бір-біріне құрметін арттырады. Ақжаулықты апаларымыз сыбағаның түр-түрі бар екендігін айтады. Бәйдібек ауданының Ақбастау ауылында өткен сыбаға этнофестивалінде осындай ұмытылып бара жатқан дәстүрімізбен қайта қауыштық. Фестивальде ауданның үш ауылдық округының тұрғындары белсенділік танытты. Ақбастау ауылының дастарханы етке толы. Әр табаққа салынған сыбағаларды жөн жоралғысымен тартты. Бол жаусыз сыбаға, сақталған сыбаға, құда-құдағидың сыбағасы. Ағайын туыс пен көрші қолаңның өзінің табағын ретімен жөнелтті. Әжелеріміз табаққа салынған бас, шамбас, кәрішіліктерді қалай ретімен салу керектігін тайға таңба басқандай етіп түсіндірді. Фестиваль барысында Ақбастау ауылы өнерпаздары сыбаға сақтау салты туралы көрініс көрсетіп, соғым сойып мүшелеу, ет осу, сүрлеу тәртібі жайлы баяндады. Көктерек ауылы өнерпаздары мал өнімдерінен сақталған сыбағалардың құрт, қарынға салынған май, ірімшік, сүмесіт, тағы да басқаларының дайындалу жолын көрсетсе, Боралдай ауылы өнерпаздары дәнді дақылдардан тары, бидай, сұлы, жүгері және күріш тағы да басқаларының дайындалған сыбаға түрлерінің жасалу жолдары жайлы мағлұмат берді. Іс-шара соңында облыстық салт-дәстүр және әдет-ғұрып орталығының директоры Жәнібек Тағаев этнографиялық танымдық шараның ойдағыдай өтуіне атсалысқан Бәйдібек ауданы тілдерді дамыту және мәдениет бөлімі қызметкерлеріне алғысын білдіріп, еңбегі сіңген азаматтарға алғыс хаттарын табыс етті. Сіз болып, біз болып, ұлы дала дәстүрін ұлықтайық.